Медеу Әлқуаттың айтуынша, күннен күнге жағдайы нашарлап жатқан қызына аудандық ақ халаттылар ешқандай көмек көрсете алмапты. Тіпті бұл дертті емдеуге шымкенттік дәрігерлердің де қауқары жетпейтін көрінеді. Бар үміт Алматыда, дейді науқастың әкесі. Алайда ондағылар да ем-домды тегін жасамайды екен. Жарайды, мен өз қолыммен алып бардым сіз компаниясына. Сонымен ойға барсам, өрдегіде айттым, мына қызыңызды уақыт өткізуге болмайды. Срочно емдеу керек деп. Мен порталық фото жасауға уақытым болмады. Одан кейін жаңа қарындасым бар тұғын. Сол қарындасым келіп, аға жыламаңыз, мына қызыңызды айттым да, мен зор жол көре тауып келіп отырмын дедім. Аға жыламаңыз, қызыңыз мені өзім емдетемін деп больницаға барып жатқызды. Платный отделениеге. Осы бейнесюжетті даярлау барысында Ордабасы аудандық ауруханасының басшылығы қызға қолдан келген бар көмегін аямауға уәде еткен еді, алайда уәде сөз жүзінде қалды, дейді Медеу Әлқуат. Тіпті облыстан келген комиссияда шара көрмепті, ал министрлік өкілі Шымкенттен кері қайтыпты. Адам өміріне араша болар жандардан қайыр болмағасын, әкесі ел жұрттан қарыз алып қызын Алматыға алып кетіпті. Мән жайды телефоннан білдік. Естеріңізде болса, осыдан тура бір апта бұрын Ордабасы ауданы Темірлан ауылында ауыр дертке шалдыққан 13 жасар қыз жайында хабарлаған болатынбыз. Сол кезде әкесі сау перзентін аудандық аурухананың қызметкерлері салатты деп шырылдаған еді. Айтуынша, ақ халаттылар диагнозды дұрыс қоя алмай, науқастың ауруын асқындырып жіберген екен. Дегенмен жергілікті аурухана басшылығы мұның барлығын теріске шығарып, қажет болса көмек көрсететінін айтқан еді. Қыз өте сирек кездесетін ауруға шалдыққан. Ол диагнозды қою, ол өзінің уақытты қажет етеді. Бірден ол диагноз қойылмайды. Әрине, сондай ауруға шалдыққаны ол бәрімізге де өкінішті. Оны емделу үшін біраз уақыт керек. Енді басталып, сол емнің нәтижесін енді бұдан кейін біз көруіміз керек та. Қазіргі таңда Медеу Әлқуат пен науқас қызы Алматы қаласында ем алып жатыр. Әкесі өрімдей қызын бауыр циррозына шалдықтырғандар жазасын алмайынша тыным таппаймын деп отыр. Нұрсұлтан Тұрысбеков, Дастан Абдиев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.